оң қол төлен әбдік дәрігердің әңгімесі. Біздің психиатриялық аурухана қаланың батыс жағында, ернеуіне тасқалаған шағын өзеннің жиегінде болатын. Аурухана ескеді. Сылақтары түсіп қалған алабажақ кірпіш дуалының төбесінде әбден тат басып шіруге айналған қаңылтыр шатыры бар. Маңайда машина жүретін көше болмағандықтан төңірек ертелі-кеш құлаққа ұрғандай тып-тыныш болып тұрады. Көктем кезінде өзеннің сарқыраған дыбысын терезені ашып тастап, түнімен естіп шығасың. Тау жақтан жел соққанда арғы беттегі бақшадан жемістердің қышқылтым иісі мұрынға келеді. Жаз шыға бала-шағаларымен күнге қыздырынуға келген қала халқы жағаға сыймай кетеді. Жалпы аурухана үйінің ескілігі болмаса, тұрған жері психика дертіне шалдыққандар үшін таптырмайтын орын. Сенбі күндері аулада туған-туысқандарымен бірге қыдырып жүрген ауруларға ашық терезеден жалықпастан қарап отырар едім. Олардың науқастан азап шеккен жадау жүздері, былайғы жұртқа қорқынышты болып көрінетін оғаш қылықтары, сөйлеген сөздері жаныма соншалықты ыстық. Мен оларды жанымдай жақсы көремін. Иә, жақсы көремін. Олардың ешкімге ешқандай зияны жоқ. Егер дүниедегі бар зиянкестікті тексерер болсақ, солардың бәрін жындылар емес, сау адамдар жасаған ғой. Біз тәні ауыратындарға аяушылық білдіріп, оларды жақсы көре түсеміз. Ал жанның дертіне шалдыққандарды көргенде, көкейімізде әйтеуір өзіміздің аман екенімізге шүкіршілік білдіретін қаскөй қуаныш тұрады. Ғаріпті аясаңыз, ақыл-естен айырылғандарды аяңыз, соларды сүйіңіз. Мен сізді бір сенбіде алып барып аурухана ішін аралатайын. Асықпай әрқайсысымен жеке-жеке әңгімелесіп көріңізші. Сөзсіз жақсы көріп кетесіз. Мен тіпті бақылау палатасындағы ең қауіпті аурулармен бірге ұйықтауға әзірмін. Қорқынышты дейсіз бе? Қорқыныш деген не тәйірі? Жақсы көру жетіспейді. Жақсы көру арқылы бәрін жеңуге болады. Мен сонда істеген біраз жылдың ішінде неше түрлі жәйттерді басымнан кештім. Дерт көп, денсаулық біреу депті ғой бір халық. Не көп, аурудың түрі көп. Бірақ солардың ішінде бір оқиға есімде айрықша қалды. Март айының аяқ кезінде бізге жасы 17-лер шамасындағы бір қыз түсті. Қабылдау үстінде ата-анасы қыздың өзін-өзі бірнеше рет қылғындырып өлтірмек болғанын айтты. Маңындағылардың араласуымен аман қалған. Ал қыздың өзі мүлде басқаша баяндайды. Ол, маған қастандық жасаған мынау, бұл менікі емес, мүлде бөтен қол, мені өлтіргісі келіп жүр деп өзінің оң қолын көрсетеді. Бізде мұны ішкі тұлғаның екіге жарылуы деп атайды. Яғни бір дененің ішінде екі түрлі жан иесінің кезектесіп, не қатар өмір сүруі. Мұның бәрі мидың шешілмей жатқан жұмбақтар ғой. Шешесі қызының киімдерін ұстап тұрып ұзақ жылады. Қызды шомылдырып, аурухананың халатын кигізіп, бірден бақылау палатасына жібердік. Аты Алма екен. Қыз өте сұлу еді. Шашы иығына түскен, бұйралау кекілі бар. Қатты азап шеккеннен екі қабағының арасына жалғыз сызық, тік әжім түскен. Бірақ бой басы таза, өзін-өзі күте алатын секілді. Біздің бөлімшеге келгеннен кейін мен Алманы жеке бақылауға алдым. Тұйық, ешкімге қосылмайды. Үнемі қорқыныш үстінде жүретіні көрініп тұр. Бір ғажабы, қыздың жүріс-тұрысынан, сөзінен сырқат белгісі байқалмайды. Бірақ ұстамасы өте қатерлі екен. Оң қол шынында да өз бетінше ақылға сыймайтын әрекеттер жасайды. Оны ең алғаш кезекшілікте отырған түні көрдім. Сағат түнгі 3 шамасында ашық тұрған Алманың палатасынан шыңғырған дыбыс шықты. Әлдеқалай шылдырлаған телефонның трубкасын көтеруге үлгермей тұра жүгірдім. Мен палатаға кіргенде Алма кереуетте жатыр екен. Оң қолы кеңірдегін тас қылып қысып алған. Сол қолымен жанталасып айырмақ болады. Сестра екеуміз оң қолға қатар жармастық. Қолын қайырып, кереуеттің астына апарғанда түрі көкпеңбек болып кеткен Алма көзін ашты. Тұла бойы қалшылдап, көпке дейін өзіне өзі келе алмады. Мен қолынан, бетінен сипап үрейін басуға тырыстым. Ештеңе етпейді Алма. Қазір бәрі басылады дедім, көзіне түскен шашын кейін қайырып. Бұндай әрекеттер жүйкенің шашауына байланысты бола беретін құбылыс. Сен қорықпа. Неге сонша дірілдейсің? Ештеңе де болмайды. Кәне, сабыр ет. Мен сенің жаныңда әлі ұзақ отырамын. Көзімнің қырымен оң қолға қарадым. Тағы бір әрекетке дайындалып жатқандай, кереует астында біз қайырып қойған жерде қимылсыз жатыр. Сабыр ет. Білдің бе? Ертең жазылып шыққаннан кейін бізді туған күніңе шақырасың. Туған күнің қашан? Сентябрь.
Сентябрь айы жемістің піскен шағы. Біз сенің туған күніңде мас болғанша лимонад ішеміз. Алманың түрінен көгерген түс кете бастады. Тұра тұр, терлеп кеттің, сүртейін. Мінекей осылай. Әлде мен саған ертек айтып берейін бе? Алма болмашы жымиды. Қалайсың? Алма басын изеді. Содан кейін үрейленіп өзінің оң қолына қарады. Қорықпа, дедім тағы да бір қалыпты баяу дауыспен. Бұл сенің өз қолың. Жоқ, деп баж ете қалды Алма. Жоқ, менікі емес, жоқ. Алма тағы да терлеп кетті. Мен Алманың кереует астындағы қолын ұстадым. Қол дір ете қалды. Мінекей, ештеңе де жоқ, қорқатын түк те жоқ. Бұдан былай мен саған күнде жатарда әңгіме айтып беріп тұрамын, жарай ма? Жарайды, деді аздап тынышталған Алма. Қарашы, қандай әдемі қызсың. Ертең жазылып шыққан соң біз сені киноға түсіруге жібереміз. Алма ептеп көңілдене бастады. Мен оның жанында таң бозарғанша отырдым. Сол түннен бастап Алманың науқасы туралы жеке күнделік жүргіздім. Тіпті өзіме жеке ғылыми объектінің табылғанына қуанғанымды жасыра да алмаймын. Оң қол Алмаға тек қалың ұйқы құшағына енгенде ғана шабуыл жасайды. Яғни өзіне қанша түсініксіз болғанмен өзін-өзі өлтіру ниеті қыздың миында бар деген сөз. Бірақ ол ниет кімнің ниеті, қайдан келген? Алманың бүкіл өткен өмірін, мінез-құлқын, адамдармен қарым-қатынасын зерттей келіп, мұны өз басынан туған ниет деуге себеп таба алмадым. Бұл қалайда қанмен, тұқым қуалап келген ниет. Науқастың шешесі, әкесінің әкесі бір кезде өзін-өзі өлтірмек болған. Енді олар әлде бір құпия заңдылықпен Алманың санасында тұрып, өздерін-өздері өлтіргілері келеді. Бірақ олардың өздері жоқ. Санасының иесі қыз өлуге тиісті. Әлгі ниет қыздың организмі толық тыныштыққа енген кезде таңғажайып қатерлі рефлекс арқылы оянып, оң қолға сигнал береді. Ұстама 3-4 күнде бір, кейде тіпті күн сайын болып тұрады. Алма үрей мен шала ұйқыда мүлде үштеп кетті. Біз енді оң қолды кереуетке байлап тастайтын болдық. Бұл алғашқы кезде жақсы нәтиже берді. Алма бір аптадай тамаша ұйықтап жүрді. Бірақ оң қол басқа бір қулық ойлап тапты. Ол Алманың көзі ілінісімен байлаудан жұлқынып, дамылсыз ырғап оята бастайды. Ұйқысыздықтан азап шеккен Алма галлюцинацияға ұшырады. Енді оң қолды байлаудан босатып, тек түнгі сағат 3 пен 5-тің арасында бұрынғыша күзетіп отыратын болдық. Шынымызды айтсақ, күзеткеннен басқа ештеңе бітірмедік. Ешқандай дәріден де әсер болмады. Сенбі күні сағат 9-дан бастап Алманың шешесі мен ағасы келеді. Құлыным, дейді анасы анадайдан. Қалайсың құлыным? Алма үнсіз басын изейді. Шешесі үйден әкелген тағамдары мен жемістерін сөмкесінен шығара бастайды. Керегі жоқ, дейді Алма басын шайқап. Тамақтың керегі жоқ. Содан кейін ораулы жемісті алып отырғыштың үстіне қояды. Шешесі мен ағасы Алманың түріне қарап біраз отырады. Құлыным, дейді шешесі орамалмен көзін сүртіп. Сосын өткен түні үйге қонақтар келгенін, олардың Алма жататын палатаның номерін сұрап алғанын, алдағы сенбіде келіп қалулары мүмкін екенін әңгіме қылады. Алма үндемейді. Шешесі Алманың бір құрбысының телевизордан тақпақ оқығанын айтады. Алма қабағын шытады. Шешесі қызының түріне үнсіз ұзақ барлай қарап, қабақ шытуын дерттен болып отырған құбылыс деп өзінше ұғып жым болады. Олар үйлерінде болып жатқан әрбір қызық оқиғаның Алмаға шаншудай қадалатынын түсінбейтін. Жандарына мен келемін. Шешесі бүкіл бәледен құтқаратын құдірет менің қолымда тұрғандай маған сұраулы, жалынышты көзбен қарай береді. Мен Алманың шашын сипаймын. Алма ертең-ақ жазылып шығады, деймін сенімді, көтеріңкі дауыспен. Сіздер бекерге қайғыра бермеңіздер. Бізде дерті асқынып кеткен аурулар да жатыр. Оның жанында Алманыкі ойыншық қой. Қызы мүлде жазылып шыққандай, шешесі есі ауып қуанып, қайта-қайта орамалын алып көзін сүртеді. Айтқаның келсін айналайын, дейді дауысы қалтырап. Бағың ашылсын, бақытың жансын айналайын. Содан кейін бір айтқан сөзін әлденеше қайталап, Алманың сүт кенжесі екенін, көзінің қарашығындай аялап, тәрбиелегенін, үйде де түзде де тірі пендеге қақтырып көрмегенін, ал енді мына дерт ешқайсысының тұқымында болып көрмеген сұмдық екенін айтып мұңын шағады. Олар Алманың көңілін қайтып аулау керек екенін біле алмай, бір-біріне жалтақтап қараумен түске дейінгі уақытты өткізеді де, ахілей-үхілей көздерінің жастарын сығып үйлеріне қайтады. Алма ештемеге селт етпеген күйі мелшиіп қала берді. Дүниедегі ең қиын зат жалғыздық қой.
төңірегіңде іштегі қайғың мен қуанышыңды өзіңмен бөлісе алатын жан серік адамдар барда тірліктің де өлімнің де бір мағынасы болуы хақ. Бұдан рас, өлімнің салмағы жеңілдеп кетпейді. Өлім қашан да қорқынышты. Бірақ сенің өлімнен қашып тіршілікке ынтығуыңның өзі сол тіршіліктің мағынасы барын дәлелдейді. Ал жер бетінде бүкіл тіршілік атаулы жойылып, әлемде жалғыз қалған бір сәтіңді елестетіп көрші. Мұндайда өлім қорқынышты емес, керісінше тірлігің қорқынышты болмақ. Алма бойындағы рухани жалғыздық та осыған ұқсас бірдеңе еді. Мен алманың жалғыздықтан құлазған көңіліне қалай да олай жалғыз қарасын болып енгім келді. Ойға алған мақсатыма берілгенім сонша, күн сайын түнгі кезекшілікті бір өзім атқарып жүрдім. Мен қатерлі ұстаманың қай мезгілде болатынын жақсы білетінмін. Сондықтан дәл осы уақытта алманың қасында болып, оң қолын бақылап, кейде тіпті тас қылып ұстап отыратынмын. Бірде ұйықтап жатқан алманың жанында кітап оқып отырғанмын. Кенет төңіректе әлдебір қимылдың болғанын сездім де басымды көтеріп алдым. Сол кезде мен оң қолдың кеуде бойымен алқымға қарай жылан секілді ақырын жылжып бара жатқанын көрдім. Бұл шынында да өте қорқынышты көрініс еді. Алманы оятып алмауға тырысып, барынша еппен қолды қыса ұстап кереуетке бастым. Қол бір-екі жұлқынды да қайтып қарсыласпады. Алма оянып кетті. Маған әлдекімді ажырата алмай отырғандай түйіле қарап біраз жатты. Сосын жұп-жұмсақ алақанмен менің қолымды сипап жатып, қайтадан көзім жұмды. Бірақ көп ұзамай шошып оянды. Үрейлене шыңғырған алманы әрең дегенде тоқтаттым. Не болды? Неге шошыдың? Түс көрдім, деді ол дірілдеген үнмен. Қандай түс? Қылғандарды, деді даусы одан сайын дірілдеп. Мен тіксініп қалдым. Егер оң қол түсінде қылғындыра бастаса, оған менің еш қайраным жоқ еді. Тек алманың қорқынышын басу үшін. Ол әшейін көп ойланғаннан болатын түстер ғой, дей бердім. Мен тірі болсам, сені аман сақтап қаламын. Түсінемісің? Мен сені күзетіп күні-түні отыруға бармын. Тек сен бүйтіп қорықпа. Маған сен. Алма менің мойнымнан құшақтап жылап қоя берді. Кішкентай балаша көз жасына малшынған бет-аузын бетіме үйкеді. Аузыма көз жасының кермек дәмі келді. Жалпы менің өзімде сол кезде болмаша шалық дертіне шалдыққан болуым ғажап емес. Алмаға деген өзімнің құпия көңілімді тіпті қазірде толық дәлелдеп бере алмаймын. Бар білетінім, алма рухани жалғыз болатын. Ал оны тұңғыш түсінген менмін. Ол жалғыздықтан қашып маған тығылды. Бірақ оған кім болса да бәрібір еді. Әйтеуір біреуге тығылу қажет болды. Мен алманың оң қолын алақаныма салып, сәби еріндері түріліп, ұйықтап жатқан түріне қалғып-шұлғып қарап отыруға әбден дағдыланып алдым. Мен күн сайын өз еркіммен түнгі кезекшілікке қалып, диванға жатып, көз шырымымды алып жүргенімді жұрт өзінше ұқты. Ақыры жолдастарымның арасында мен туралы ешкімге айтпай кандидаттық диссертация жазып жүр деген лақап тарап кетті. Тегінде өзі емдеп жүрген жындылардың біреуімен құпиялас, сырлас екен деген ойға ешқайсысының батылы жетпеген болу керек. Мен бір рет түнгі кезекшілікке бара алмай қалдым. Келесі күні алма сол қолымен білегімнен сипап отырып, сіз болмасаңыз мен әлдеқашан өліп қалар едім, деді сыбырлап. Сіз неге келмедіңіз? Түнде қатты приступ болды. Кешір, келе алмадым. Сіз ылғи кешкілік менің жанымда боласыз. Қашан қыдырасыз? Алма халатының түймесін шұқылай бастады. Қызыңыз бар шығар, сізге қыдыру керек қой. Оның бұл сөзі маған мүлде ұнамады. Менің қызым жоқ, сондықтан кешке ешқайда қыдырмаймын, дедім, бетіне тура қарап. Алманың жүзінен бұрынғы айықпас азап белгісі жоғалып, әлдеқалай өзімшіл шаттық, еркіндік, адамды имендіретін тергеуші көзқарас пайда болыпты. Мен дәл осы көзқарасты кімнен екені белгісіз, бірақ дәл осы көзқарасты көптен күтіп жүргенімді сездім. Кеше бір ұлы ақынның кітабын оқыдым, деді Алма бас жағындағы тумбочкаға қарап. Содан кейін жасөспірімдерге тән аңқаулықпен тебірене. Соның ішінде дауыл деген өлең бар екен, деді кәдімгідей қатуланып. Кеменің діңгегі қирап, рулі сынған, желкені жыртылған, көкжиекке батып бара жатқан күнмен бірге кеме де теңізге батып барады. Жұрттың бәрі жанталасып, өлім дұғасын оқуда. Әркім өзінің жақын көретін адамдарымен қоштасып жатыр. Тек бір адам ғана өлімнен қорқуды да, қашуды да ойламайды. Ол тек шіркін, осындай өлер сәтте қоштасып қалатын адамның болғаны қандай бақыт, дейді ішінен күбірлеп.
Алма өзімен бірге менің дейтін қалғанымды тілеп бетіме қарады. Қараңызшы, өлім аузында тұрған ең бақытсыз жандар да енді біреу үшін соншалық бақытты болып көрінеді. Өйткені олардың өлер сәтте қоштасатын жақындары бар. Сіз мені түсініп тұрсыз ба? Мен үндемедім. Алманың осынша сап-сау адамша сөйлеген сөздері менің зәремді ұшырды. Көмектесіңізші, деді ол кенет жалынышты үнмен. Сыртқа шығып, көшемен жүргім келеді, қыдырғым келеді. Не дерімді білмедім. Өйткені ол менен дәрігерлік көмек сұрап тұрған жоқ еді. Рас, ауруханада жатқан адамдарда мұндай тілектер көп болады. Бірақ оларға айтатын жауапты Алмаға айта алмас едім. Бәрібір қайтып келем ғой, деді Алма тағы бір білегімді сипап. Жарайды, ойланайын деп қалдым. Осы сөзден-ақ өзімнің тұзаққа ілінуге таяп қалғанымды білдім. Алманың үмітпен жалынышпен қараған көздеріне көзім түскенде тұзақ мойныма біржолата іліккен еді. Осы сәтте мені таңғажайып бір тәуекел сезім билеп алды. Аяғыңа нешінші размер киесің, дедім өзім сонша мән бермеген болып. 36, көйлектен 46, деді Алма таңырқай түсіп. Мен сол күнгі жұмысты да, түнгі кезекшілікті де қалың ойдың құшағында жүріп өткіздім. Шынында да менің бұл ойымды дені сау адамның ойы деп айту қиын еді. Алайда көз алдыма өз қиялымнан туған суреттерге құныққаным сонша, бұл пиғылымның дұрыс-бұрысын талдауға тіпті уақытым болған жоқ. Алманы түнде қалаға алып шығып қыдыртатынымды, оның қалай мәз болып қуанатынын көз алдыма елестеткенде, сол қуаныш өз бойыма тарағандай, жүрегім өрік боп басылмай қойды. Мен тірі жанға тіс жаруға болмайтын өз құпияма өзім елтіп есім кетті. Ұйқыдан түс кезінде оянып, апыл-ғұпыл шайымды ішіп, магазин аралауға шықтым. Бірінші барған аяқ киім магазинінен сатушы әйелдің ақылымен 36 размерлі, үстінде доғасы бар ақ туфли алдым. Оған көйлек сататын магазиндерді жағалап ұзақ жүрдім. Көйлектерді қараған кезде жақсысын табуға тырысып, жанымды салғаным сонша, борша-борша болып теріліп кеттім. Жақсы мен жаманды айыру тап мен ойлағандай оп-оңай нәрсе болмай шықты. Ұстаған көйлектерімді ойша қалаған адамыма кигізіп, көз алдыма елестетуге суреткерлік қабілетім жетпеді. Ақыры шеткерлі магазиндердің бірінде әйелдер көйлегінде тұрған қалың кезектің үстінен түстім. Бұл бір сырмасы желкесіне салынған, етегі делдеңкі, көкшіл түсті, жалтыраған шетелдік көйлек екен. Тұрған елдің көптігіне қарап жаман болмас деп ойладым. Бірақ мен жете бергенде көйлек бітіп қалды. Шашын қап-қара қылып бояп алған ұлты белгісіз ажарлы сатушы әйел қанша жалынсам да бітіп қалдыдан басқа сөз айтпады. Сонда да табиғатымда жоқ бір өлермендікпен сатушының қыр соңынан қалмадым. Ертең үйлену тойым еді. Тойға арнап көйлек тіктіре алмай қалдық. Ендігі үмітім осы ғана деп суылдатқан кезімде өзімді өзім танымай қалдым. Өлермендіктің пайдасы тиді. Халықтың бәрі тарап кеткенде үстіне 5 сом қосып сатушыдан 46 размерлі бір көйлек таптым. Қас қарай сатып алған заттарымды, өзімнің күнге киетін қара көзілдірігімді сумкама салып ауруханаға келдім. Неге боп-бозсың, ауырып тұрған жоқсың ба? Деді бірінші көрген сестра. Жоқ, әншейін болар. Тыныштық па, дедім, қызмет бабында сөйлеген түр білдіріп. Тыныштық,